Қош келдіңдер, балаларым. Бүгін мен сендерге сиқырлы кітапшамнан мақтағыз ертегісін айтып берейін. Сендер тыңдайсыңдар ма? Әже, мен достарыма ертегіні өзім айтып берейінші. Жарайды, Жанел қызым. Қане достарыңа өзің айтып бере ғой ертегіні. Мақтағыз бен мысық. Мақтағыз үйін жинап апты, бір мүйіз тауып алыпты. Сосын мысығын шақырыпты. Мысығым депті. Мысығы кеме қойыпты. Мүйізді өзі жеп қойыпты. Сосын мысығы келіпті. Мақтағыз айтыпты. Мақтағыз, саған не болды депті. Сен бағана шақырып едім. Сен кемеге қойдың депті. Сосын сүт ішейін деп атқанда далаға шығып. Сүт ішіп атып, оны төгіп беріпті. Сүтті төгіп беріпті. Сосын мақтағыз оның құйрығын жұлып алыпты. Сосын мақтағыз Мысық мақтағызға не депті? Мысық мақтағызға құйрығыңды бер депті. Сосын сен бірінші маған сүтті құйып бер депті. Сосын сиырға барыпты. Сиыр, маған сүт берші депті. Сен маған талдан жапырақ бер депті. Сосын талға барыпты. Тал, маған жапырақ берші депті. Сен маған су бер депті. Қыздарға барыпты. Қыздар, маған су берші депті. Сосын қыздар маған дүкеншіден сағыз алып келіңдер депті. Сосын дүкеншіге барыпты. Дүкенші, маған сағыз берші депті. Сосын сен маған жұмыртқа бер депті. Тауыққа барыпты. Тауық, маған жұмыртқа берші депті. Сен маған жем бер депті. Сосын тышқанға барыпты. Тышқан, үйінде не бар депті. Менің үйімде жем бар депті. Сосын жем үйімнен алып кел депті. Сосын онан тауыққа берді мысық. Тауық оған жұмыртқа берді. Оны дүкеншіге беріпті. Дүкенші оған сағыз берді. Оны қыздарға берді. Қыздар оған су берді. Сосын оны талға беріпті. Сосын тал оған жапырақ берді. Оны сиырға беріпті. Сиыр оған сүт беріпті. Сосын оны мақтағызға беріпті. Сосын мақтағыз оның құйрығын беріпті. Мақтағыз екеуі қайтадан дос болыпты. Жанел қызым, дұрыс айтасың. Барлығымыз сондай тату тәтті дос болуымыз керек. Балаларым, сендерге мақтағыз ертегісі ұнады ма? Жарайсың, Жанел қызым. Саған көп рахмет. Келген достарыңа да көп рахмет. Ендігіде тағы да ертегі тыңдауға келіңдер, е? Сау болыңдар, балаларым.